Қызылорда облысындағы шыны зауыты өндіріс аясын кеңейте түспек. Биыл энергия үнемдейтін әйнек шығару жобасы жүзеге асса, келер жылы көлік терезесін өндіретін кәсіпорынның құрылысы басталады. Өнеркәсіп және құрылыс министрі Қанат Шарлапаев аймаққа жұмыс сапармен келіп, іргелі бастамалармен танысты. Сыр өңірінде соңғы жылдары тұрғын үй құрылысы қарқын алып келеді. Әсіресе әлеуметтік аз қамтылған отбасыларды баспанамен қамту мәселесі облыс орталығында ғана емес, ауыл аймақта да оң шешімін табуда. Сала министрі шаһардың сол жағалауынан бой көтерген заманауи үлгідегі тұрғын үй кешенін аралап, құрылыс жұмыстарын бағамдады. Біз биыл 1819 пәтерді тапсырамыз. Оның ішінде 296 пәтер республика бюджеттен және 1513 пәтер самұрық қазына қор есебінен. Яғни бұл көрсеткіш 5 есе өскен. Қызылордадағы шыны зауыты іске қосылғалы әйнекпен ел нарығын түгел қамтып отыр. Алып кәсіпорында осы кезге дейін 28 миллион шаршы метр шыны өндірілген. Оның 30% шетелге экспортталды. Зауыттың индустриялық әлеуетін арттыру бағытында тыңнан тағы 2 жоба қолға алынып жатыр. Біз екі жобаны жүзеге асыруды көздеп отырмыз. Шыны зауытының мүмкіндігін пайдаланып, жанынан айнамен көлік әйнегі өндірісін ашқымыз келеді. Қазір құрылыс жұмыстары жүріп жатыр. Осы жобамызды министрге таныстырдық. Мемлекеттен қаржылай қолдау көрсетілетінін жеткізді. Жұмыс сапары аясында Қанат Шарлапаев қала жұртшылығымен кездесіп, министрлік тарапынан атқарылып жатқан жұмыстарды баяндады. Соның ішінде автокөлік өндіру саласындағы бірқатар жағымды жаңалығын жеткізді. Келесі жылда екі ірі зауыттар іске қосатын боламыз. Біріншіден 1-90-да 2025 жылда Алматы қаласында Қытай брендтердің өндіретін зауыт іске қосатын болады. Ол үш брендтің Хавау, Шанган және Черри өндіретін болады. Сондай ақ сала министрі тұрғындарды жеке қабылдады. Көптің талап тілегін тыңдап, сауалдарына тікелей жауап берді. Әділбек Серікұлы, Нұрлыбек Нұрмахан, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қызылорда.